Қазақстанның басым бөлігін су басуы мүмкін. Бұған себеп Ресейдегі су қоймаларынан қарғын судың көп босатылуы. Қазгидромет мамандары осындай болжам жасап отыр. Сәйкесінше көрсеткіштер былтырғыдан 2-2,5 есе көп болмақ. Сакмара, Татар, Каргала бекінісінен 5-6 текше шақырымға дейін су босатылады. Бұл былтырғыдан әлдеқайда жоғары. Ал Қазақстан аумағында Орал көшім гидрокешеніне жиналған су сәуір айының 7-мен 14-ті аралығында босатылады деген болжам бар. Жоғарғы Орал су қоймасында, яғни Челябі облысы бойынша су тасқыны 0,136-дан 0,146 текше километрге дейін болады деп күтілуде. Бұл өткен жылдың көрсеткіштерінен 9 есеге көп және максималды көп жылдық сипаттамаларға жақындады. Су тасқынның болжамды көлемі Ириклин су қоймасы, яғни Орынбор облысы 2,5-тен 3,5 текше километрге дейін.